6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Сәлем етсіз, Айгүл төте. Сәлем, Ержан. Мақсат, сенікі не жатсыз? Айгүл төте, біз негізі кезектес тазалап жатыр едік. Мақсат, дей. Мақсат. Мақсат, дей. Мақсат. Сенікі не жатсыз? Досыңа жұмыс істетіп қойып? Анашым, біз негізі... Олмайды, өзіңізде ұят болады. Мұнсыңыз? Болғаннан кейін неге келіп шай ішіп кетіңіз, жарай ма? Сенің атың Ақлақ. Сенің атың Ақлақ. Ақлағым мен. Кел, Ақлақ. Кел, ғой маған. Кел, ғой, кел. Кел, ғой, Ақлақ. Кел, ғой, кел. Ақлақ, кел. Үй, сен Ақлақ емес, нағыз ақымақ екенсің. Мақсат, бұзауын тағы жоғалып көтпесін. Енді жоғалмайды, терезең қасына ойлап қойғам. Солай ма? Мұнабызу, мағылмайды, тағы да еті қалыпты. Қазы тауып аламыз. Сөз жоқ, отыр, отыр. Тамақтарын жеп алындар, содан кейін. Здесь не бросают. Жарима? Жарайт. Анашым, тұрдым, қазір барам. Қарлығаш, сен мен
мекен болып тұрғаным үшін қашан сыйлық бересің? Мен атақты дизайнер болайын, содан кейін саған барлығын алып берем. Қашан атақты боласың? Бұйырса мектеп бітірейін, содан кейін жоғары оқу орындарына түсемін. Ол жерде 4 жыл оқимын, содан кейін шетелдерге барып қайтадан қосымша 4 жыл оқимын. 12 жыл? Қарлығаш! Сен мен жібере сал, сен атақты болам дегенше мен үлкен жігіт болам ғой. Самат, сөйле берме, тұрш тұныш. Қызым Алима кеп тұр. Келген соң бітіре салам. Қарлығаш, мен мектепке осылай барам ба? Оған, үстіңдегі жарасып тұр өзіңе. Әп әдемі. Әке, сіздің ерке қызыңыз мені әбден шаршатты. Осы де мен ақ бәріне көмектесем, ал маған кім көмектеседі? Біздің мақала шықты ғой. Ауыл туралы. Балам, не іздеп жүрсің? Қанбасын іздеп жүрмін. Мен кеше үлгермей қалдым. Бүгін алып келемін. Келе ғойшы. Кел, отыр. Дастархандағы барды же. Уақыт болып қапты. Бірінші күні кешіккен ұят болар. Балам. Жақсы. Ой. Балам, мен сені сабаққа шығарып салайын, е? Мен кішкентай бала емеспін ғой, мектепке шығарып салатындай. Жаным, ау, енді жаңадан бара жатсың, жаңа мектеп дегендей. Сонда да уайымдаймын ғой сені. Қаладан көшетін кезде уайымдау керек. Қош енді. Уайымдамаңыз, өзім бара салам. Таптың ба бұзауыңды? Жоқ. Осыдан тауып алайын. Бірден жіппен сағатын байлап тастамасың. Мақсат, жіппен сағатын әжең сен үшін алып берді емес пе? Маңғырын соңғы көбірек керек. Жиі жоғалып кете береді. Айтпақшы, сен әдебиеттен дайынсың ба? Жаттадым, бірақ ұмытып қалатын сияқтымын. Менің ойымша бүгін бізден сұрамайды ау. Бірақ істесін мен сұрайды. Бәскеңе тігесің ал. Егер мен ұтылып қалсам, сен қораң тазалап бер. Ал егер сен ұтылсаң, менің қораң тазалап бересің. Бәс! Ертең өзіңмен бірге күрегіңді ала кел. Жігіттер, мектепке барасың жолды көрсетші өндірші. Былай су! Былай тіке тірелгенше жүресің, сосын оңға қарай бұрылып кетесің. Жарай ма? Рахмет. Неге алдыңа жібердің? Әй, бала! Әй! Әзіл ғой, ол сені бәрібір естімейді. Кеттік. О, бұзау! Қайда етіп қолды? Жаңа ғана осы жерде тұрған сияқты еді ғой. Мақсат, бұзауыңды қойшы. Сабақтан кешігеміз. Бәріне сәлем. Орындарымен тұрындар, аға келгенше жаттығу жасаймыз. Қане, тұрамыз, тұрамыз. Қолымызды белге қойып, басымызды айналдырамыз. Бір, екі, Алима, үш. Келеш ол жақты қолын еңнен жетіп біш. Бірінші байлық, денсаулық. Дұрыс айтасың, Алима. Бір, екі, үш, төрт. Жасаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіздер, Мұрат Тоқтарұлы. Отыра беріңдер. Қасабағымыз бастаймыз. Бүгін кім кезекші? Бүгін Қарлығаш пен Ержан кезекші.
Мен алдын шаршамбыде болдум ғой. Ал. Бүгін қандай күн? Сәрсенбі. Мәә. Мен бүгін дүйсенбі ма деп жүрсем, уақыттың зымырап өтіп жатқаны ғой. Бота. Бота, мен бүгін жаңа көлік киіп келбедім, болғанып қалады. Менің орныма кезекші бола салыңыз. Жарайды. Мұрат Тоқтаров, бүгін біз Ержан екеуміз кезекшіміз. Мақсат қайда? Сыныпта болған, қазір келетін шығар. Иә. Сабақ айтуға дайындала беріңдер. Болды, болды, ештеңе етпейді. Бар сабағыңа басталып кетті. Байқамай қалдым. Қазір мен сізге жаңадан сол кеп беремін де, сосын бірден сабаққа барамын. Мұны не істеп жүрмін мектепте? Сен мұнда не істеп жүрсің? Көп қағымай, үйі бар. Әйтпесе анам уайымдап қалып жүрер. Қорытынды ретінде айтарым, бұл шығармада Зигфрид деген неміс баласына қазақы есім қойылып, жұртымызға сіңіп кетуіне ықпал жасап, бір атаның балалары ұлт ұлтқа бөлінбей, жалпы адамзат түсеуге, мейірімділікке және де қайырымды болуға жетелейді. Ержан, анау ауладағы мақсат па? Иә, біздің мақсат ал қасындағысы жандос Сәкөш. Танаш, танаш балалар. Ей, жемейін. Жеуге болмайды бұны, жеме. О, мақсат. Ағай. Ой, аулада не істеп жүрсің? Қазір барам, ағай. Бол, тез, қайт сыныпқа. Е, жарайды. Танаш, танаш балалар. Ержан, әкел. Ағай, кешіріңіз. Жылдам. Сабақтан кейін алып кетесің. Әне, сен кесірінен ағайдан да сөз естірін. Енді апайға не айтам? Осы сен емшіге апару керек. Мұна жүрсің болмайды. Бар үйге. Маған сабаққа бару керек. Бұл шығармада Зигфрид деген баланы қатты аядым. Бірақ маған оны атасының бейнесі қатты ұнады. Себебі мұндай мейірімді жандар өте көп екені мені қатты қуантты. Мұрат ағай, кірсе бола ма? Кір отыр орнына. Айым орнын отыра бере қой. Бес. Жақсы дайындалып келіпсің. Мақсат. Ұзанма жүпесін бекер өліп қойдым. Сен оны емес. Бұл сен іздеп жүрген сияқты ғой. Ол іште емес. Бұзау меден жоқ түсірген жоқ қойды. Ержан, Мақсат. Екеуіңде сабаққа жақсы дайындалған сияқтысыңдар ғой. Қане тұрыңдар. Сабақ айтасыңдар. Не болды? Бастарың салбырап кетті ғой. Ағай, мен сабаққа дайын емеспін. Неге? Дәулет досымның келуіне байланысты өлең жаттағым ғой. Сол үшін үлгере алмай қалдым. Досың үшін дайындалғаның жақсы. Бірақ сабақты да ұмытпау керек қой. Ал жарайды. Айтшы, не дайындадың? Қап, қоралы болып кеткен қараңызшы. Барлық дайындалғанымыз бекер кетті. Онда қазір салтанатты жиында құттықтайсыңдар. Халима, кешікпей келіңдер. Құрметті ұстаздар және оқушылар, Қайсаров Дәулеттің информатика пәнінен республикалық олимпиададан жеңіспен келгені үшін кезекті құттықтауға арналған салтанатты жиынды ашық деп жариялаймыз. Құрметті Көркем ауылының орта мектебінің оқушылары мен ұстаздары. Мен ортаға сіздердің қошеметтеріңізбен Қайсаров Дәулетті шақырғым келіп отыр. Мен осы мектептің директоры ретінде
seni şün jürekten kuttuktap, tabıstan tabısqa jete ber degen tilekpen osı mektebimizdin okuşlarının jäne ustazlarının atınan mına bir keremet siylıkta tapsırgın gelip durup. Notebook, iyiligine usta, bizdin mekteptin jäne elimizdin atın tek kana biyikten görset. Du kol şapalak! Al endi men ortağa 6-şı əsinib okuşları. Ay, mümkün sınıfta Dövlet'tin özüne kerek. Nege? Jeke emes, köpçülüktün gözünçe kuttuktağan jön. Barındar. Bir-birimen ündesken, bir-birimen tildesken, bal qorqtay jayqalıp, qayın talmen bir gösken, janvarlar alemi. Boldı, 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 boldı. Rahmet, rahmet, rahmet. Orındarına bara bersinler bolat. Kürmetli okuşlar, bizdiñ Dövletten ülke alıp sabahtarıñdı beske okıp, köp degen jetistiklerge jete beriñder. Osımen saltanatlı jıyınımızdı jabıq dep jaraylaymın. Kelip turıñızdar. Sendir ekeuñ adamdı jındı kılasıñdır. Şınımdı aytsam men riza boldım. Айтпақшы, жан апа, біздің сыныпқа жаңадан оқушы келіп деп едіңіз ғой? Иә. Соған қарағанда бүгін емес, ертең келетін сияқты. Қаладан келеді деп, сәнден келетін шығар. Ең басты сабағын жақсы оқиды екен. Иә, кіріңіз. 6-шы сынып болсын ба? Қайыржан парасат деген сен бе? Иә. Сабаққа кешігіп келдің ғой. Қаладан жаяу келген шығар. Тыныш балалар. Bos orınğa otırsan bolat. Dövlet. Münap durun, apay. Sabah ayaqtalğan soñ parasatlı mektebimizbin tanıstır. Sabahımızı jalğastıramız, balalar. Selime kanat kızım. Men hiç kimdi jarısqa qıynap jiberip jatqan joq. Men tek usınam. Barasız ba? Марат Қуанышұлы, бұл енді тым жас мұғалімдер сайысы ғой. Мен оған қалай барам? Жарайды, бара беріңіз. Енді кімді жіберсем болады? Мақсат, Ержан, Парасат. Сен бізге ренжіп қалған жоқсың ба? Тек қыздар ренжіді, а мен қыз емеспін. Кешінші енді, мойын ғой. Айттым ғой бәрі жақсы деп. Менің атым Дәулет. Парасат. Сен Мақсат пен Ержанға ренжіме. Негізі олар жақсы балалар. Қалған балаларым сен қой деп ойласам, бәріміз бірдей киінгенде ол жалғыз өзі сенденбейтін шығар. Я, Алима, саған қосыламын. Бәріміз бірыңғай киім үлгісін кисек те, мен ерекшеленіп жүремін ғой. Ақымақ ішкен жеген айтады, ақылды көрген білген айтады деп бекер айтылмаған. Жүр, мен саған мектебімізді көрсетейін. Зәуре апай, мен сізді шақырған жоқ. Сәлем апай сізді шақыр деді ғой. Жарысқа дайындық деді ма, білмеймін, түсінбедім. Ақпарат дұрыс. Жарыс болайын деп отыр. Қашан? Мен ақпар кейін жіберсеңіз. Сәуре апай, сіз сияқты атағы дарыдай ұстаздың жастармен жағаласып жарысқа барған ұят болар, а? Дұрыс. Дұрыс. Жастарға жол берейік. Иә. Жастарға жол берейік. Бірақ кім жіберсек? Кім жіберсек? Ұлжан жіберейік. Ол жас. Өте ақылды. Сабағын оқыпты. Жарыстардан бірінші орын алып келеді ғой әрқашан. Кел. Ана өзі де келді. Кірсе бола ма? А, кел, кел. Тыныштық па? Қайыржанов Парасат сабаққа келді. Оқушылармен танысып жатыр. Соны ескертіп қояйын деген ғой. А, дұрыс болды. Онда мен бара берейін. Жарайды, жарайды. А, Ұлжан, сен кетпей қоя тұр. Иә? Біз Зәуре апай екеуміз саған бір ұсыныс жасағалы отырмыз.
Kandaysınız? Jas muğalimlerinin sayısına seni jiberse de kerek. Rast pa? Ärine, men senin elektronik poştana barlık malumetler jiberem. Sen vaqt joğaltpay dayındal. Rahmet ağay. Senim artıp atkandarınızga rahmet. Oqası jok, bolajak senderdike. Al, sattilik. Men barayın onda. Sağa sen emiz kızım. Osı kız bulay dur. Keşirinizdir. Unutup ketipin. Мен де дәмді екен. Әрине, алда барлығы табиғи. Бірақ сонда да қалаға қайтқым келіп тұр. Ауда ішіміз кетті. Неге? Енді қалада бәрі бар ғой. Қалған уақытында киноға барсам болады. Бізде де барсам болады. Кинотеатр бар ма? Бар, мәдениет үйінде. Ал серуен деп қайтатын сауда орталықтары бар ма? Серуендегі сауда орталықтары не керек бар? Біздің тауға шықсаң, демалыс деп сонайды. Әзірге мен саған мектебімізді көрсете беремін. Мен өз басым қаладан басқа жерде тұра алмаймын. Мен сені түсінемін. Міне, бұл біздің мектебіміздің мақтаныштары. Мына жерге не үшін қойған? Оқушылар жүгіріп, байқамай тақтан сындырып алсашы. Бұл жерде абайлап жүру керек. Өйткені бұл біздің мектебіміздің атын шығарып жүрген оқушылар ғой. Жүр кеттік сабаққа қарай. Сен бара бер, мен қазір барамын. Сендерге жақсы жаңалығым бар. Мені мектептің атынан жас мұғалімдер жарысына жібергелі жатыр. Сәттілік болсын, апай, жеңіспен аралыңыз. Рахмет, Алима. Бірінші айналым видео жарысы. Маған сендердің көмектерің қажет. Әрине көмектесеміз. Солай ма? Рахмет. Сендер сияқты оқушыларым болғанына қатты қуаныштым. Ұлжан апай, сіздің оқушыларыңыз мектебіміздің құрмет тақтасын сындырып кетіпті. Кім сындырды? Тез мойындаңдар. Апай, сындырған мен. Парасат ерлігіңе рахмет әрине. Дегенмен мен дәлізде доп ойнап жүрген Ержан мен Мақсатты айтып тұрмын. Апай, біз ештен үстінен жоқпыз. Тақтан сындырған олар емес, мен. Болды, Парасат. Жақтама достарымды. Қашанға дейін тығылып жүреді дейсің. Апай, біздің түк қатысымыз жоқ қой. Бер шық. Директорға апарам екеуіңді. Тәртіпке салу керек сендерді. Жылдам. Сәуле Аманжолқызы, біз жарысқа видео түсірейік деп едік. Ұлжан Азаматқызы, сіз мұғалімнің шаруасына оқушыны араластырмаңыз. Сәуле Аманжолқызы, олар балалар ғой, білместіктен істеген шығар. Бір жолға кешіріңізші. Тақтан мен өзім ақ жөндеп берейін. Жүріңіздер. Мектептен шығарып жіберу үшін оларға сындырған бітәлі деу керек. Yeah.
жүрген жайлауда. А, жел, жел бір жекем, желіп жүрген жайлауда. Жайлау, жел бір жекем, желіп жүрген жайлауда. Жайлауда. Жайлауда біз бір бөкен, жел бір жеккем, желіп жүрген жайлауда. Шіркін-ай, бір жақсы әдемі ән жазсам, содан клип түсіріп алсам, жұлдызбын ғой. Кіріңіз. Кіріңіз. Сәлеметсіз бе, ағай? Я, не оқып қалды? Ағай, мен жаңадан келген оқушы едім. Сосын? Мен видеоблогер болғым келеді. Сосын? Маған мектептің видеолар керек еді, өз блогыма қосу үшін. Сосын? Сосын, сол. Сен сонда видеодан клип жасамақшысың? Иә. Yeah. Мен саған сонда мектептің барлық видеосын беруім керек па? Иә. Yeah. А жоқ. Жоқ, болмайды. Бұл мектептің мүлкі. Ал мен бұған басыммен жауап беремін. Талғат, сен маған бүгінгі видеоларды көрсетші. Сен сонда жай ғана ойнап жүріп көрсеткен үшін осылай кек алдың. Жай ғана ойнадық қой. Осында шақырасың. Сосын, ана тақтаны өз қолыңмен жасайсың. Түсінді ме? Түсіндің бе? Деген шығар. Сөз жіп, сөзсен кете береді. Сондықтан сыртынан сөйлемей қойық. Мүмкін бір себеп болған шығар. Директор аға қат тұрсып жатқан шығар. Жақсы онда бауырлар. Кеттім. Жақсы. Мен бірдене бүлдірсем, мектептен шығар жіберем ба деп ойладым. Сол үшін әдейсің бірді. Мектепті шығарып жібергенде не істейін деп едім? Қалаға барып өз мектебімде оқушы едім. Мұның енді ұят болды ғой. Сен кім айтты саған мектептен шығарып жібереді деп? Бұл саған университет емес. Кешіріңіз, Марат Қуанышұлы. Енді... Сен бара тұр, бара сәт. Дәлізде күте тұр. Бөке, енді осы мектептің түлегісің өзімді. Енді біздің мектепте ең бастысы тәртіп. Оның істеген қылығы қаладан келген адамға сай емес. Солай істеуге бола ма? Ой, қарлығаш, не айтып кеттің? Мүмкін біздің көмегіміз керек шығар. Қайткенімен де сыныптасымыз ғой. Тақтаны өзі сындырды ма? Өзі жасасын. Ұшан апайда не айтып болды? Келсем. Жарайды, жүріңдер, кеттік.
Балам, бұл істегенің ұят болды. Балам, тоқташ. Сен сыныптастарының алдында кінәлісің. Қолмен істегеніңді мойнымен көтер. Мен сенің орында болсам, баяғыда барып тақтаны жасап, сыныптастарымнан кешім сұрар едім. Себебі әлі біраз жыл бірге оқисыңдар. Бізден бір көмек сұрап еді. Оны да орындай алмадық. Оның үстіне бізді қорғаймын деп сөз естіп қалды. Ұжан апаймен кешу үшін не істеуім керек? А, негізі видео түсіріп берсек жақсы болар еді. Бірақ үлгермейміз. Неге? Түсіріп берейік. Қалай үлгереміз? Мен видеоны өз қолыма алайын. Ал сен маған сыныптастарыммен достасуға көмектесесің. Кешірші. Жай онда. Кеттік, уақыт алмайық. Терең сай тасыған өзен көрілден. Ағай, ағай, ағай. Адамның зәресін алдыңдар ғой. Кешіріңіз, сіздің көмегіңіз керек. Қандай көмек? Ағай, сіз тойға шығып жүрген камераңыз бере тұрасыз ба? Ой, Дәулет, сенің анаң оқу ісінің меңгерушісі екенін білем. Бірақ енді мына камера саған ойыншық емес қой? Ағай, біз Ұлжан апайға видео түсіріп берейін деп едік. Болды, Дәулет. Уақытым жоқ. Айттың ғой саған үлгермейміз деп. Дәулет, камераны қалай алуға болатынын білем. Қалай? Қаз күте тұр. О, камераны қалай алдың? Талғат ағаға клип түсіріп берем деп едім, бірден бере салды. Енді WhatsApp-тан жаз жіберші. Бірақ Ұлжан апайға айтып жүрмесін. Досың сый болсын. Болды, енді күтейік. Кешірші, өтінемін, әдей емес. Жарайды, бірақ менің орыма бақша тазалайсың. Я, тазалып берем, кешірші. Егер келмесеш. Уайымдама, біздің сынып ұйымшыл. О. Менің қолым сүймейді, мен бос емеспін. Уайымдама, қарлығаштан басқа сыныпта ешкім жоқ деп ойлайсың ба? Алима, түскі асыңды ішіп ал. Сосын істейсің сабағыңды. Анашым, бірінші орында сабақ, сабағымды оқып алайыншы.
күн сабаққа дайындықсыз барсың ғой. Кім айтты? Гүлбаршын апайың айтты. Анашым, мектепке барсам бола ма? Не үшін? Видео түсірейін деп едік. Мақсат бала, қайдағы видео? Оқу қайда қалады сонда? Әкең сені фермер болады деп жүр. Сенің ойың далада. Еш нәрсе ойламайсың. Айтпақшы анашым, бұзау жоғалып кетті. Сон тауып алып келейін, сосын сабағыңды оқи. Мақсат. Мақсат. Бота, мүмкін сен құрттарыңнан бастаймыз. Мен құрттарымның апайға не қатысы бар? Сені кімде құрт, біле білсең, еш кімде жоқ. Кешіріңдерші, сонымен не істейміз? Не түсіреміз? Кешірш мен. Кешірдім. Ендігі жылы солай істейтін болса, маған айт. Бірге істейміз. Сонымен не түсіреміз? Мүмкін Ұлжан апайға пародия жасаймыз? Мен Гүлбаршын апай болам. Қаны? Кім сауға айтады? Мен білем не түсіретімізді. Менің атым Мақсат. Мен өскенде малдар ер болам. Мен атым Ержан. Мен футболшы болам. Менің атым Алима. Мен өскенде журналист болам. Менің атым Дәулет. Мен өскенде қаржыгер болам. Менің атым Ақбота. Мен бизнесвумен болам. Стоп! Менің атым Парасат. Мен режиссер болам. Себебі біз Ұлжан Азаматқызының арқасында биік шыңдарды бағындыра аламыз. Парасат, керемет шықты. Енді мына видеоны флешкаға жазып алып, компьютерден өшіріп тастайық. Бұл мектептің заты рұқсатсыз пайдаланғанымызды біліп қойса... Флешка бар ма? Мен не болған? Сенімді қолды. Ұлжан апайға өздерің барыңдар. Мүйге қайтуым керек. Барлығына рахмет. Мен қазына видеоны өшіп тастайын. Әңгіме жоқ. Онда бізге қайта берейік. Жүр Алима. Жақсы онда, мен де қайттым. Ұлжан апайдың үйі осы ма? Мия? Парасат, Ұлжан апай шақыршы. Ұлжан апай! Ұлжан апай! Ұлжан апай! Ұлжан апай! Ұлжан апай! Не болды? Не үшін келдіңдер? Мақсат, бүшкін берші.